Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Жаңадан Инстаграмға тіркелгеннен кейін жалпы Инстаграмға тіркеліп ал, Инстаграмда бол дейді. Заман талабына сай Инстаграмда жоқ болсаң, бір түрлі боласың, сондықтан Инстаграм міндетті түрде тіркелу керек. Не ол Инстаграм? Инстаграм деген ол ішінде таппайтын заттың бәрін табасың. Тамақ заказ бергің келе ме? Міне Инстаграм. Жұлдызбен жақын болғың келе ме? Міне Инстаграм. Жұлдызбен сөйлескің келе ме? Міне Инстаграм. Вайндар көргің келе ме? Тіпті мен айта берсем өте көп. Инстаграмда видеодан картинка, сурет бәрін қарауға болады. Ойын туралы қарағың келе ме? Фото видеолар қара міне. Міне. Немесе, может, сіз путешествие, саяхат қызық болар сізге. Қара. Қаяққа барғың келеді? Ал үйге ремонт жасы. Үйге ремонт қандай ремонт жасауға? Декорға кіресің міне. Не бар? Жеке фотоларын салғың келеді десең, міне. Сал фотоларын жеке. Сіз ешкім кедергі жасап отқан жоқ. Ал просмотрларым қалай болады мысалы? Міне, қанша адам қараған, бәрін көруге болады. Талантыңыз бар, бәрі оценка жасайды. Ал реклама беруге бола ма? Болады реклама беруге. Промоакция кіріп, реклама өзінің таргет реклама жасауға болады. Подписчиктер саны кім? А мүмкін дайректпен сөйлесуге бола ма? Болады дайректпен сөйлесуге. Міне, дайректпен жақын араласуға болады адамдармен. Ресейлердің блогерлері қызық па? Міне, қара. Бәрі бар кәдімгі. Тіпті таба алмайтын. Ал 1 минуттан артық видео қарауға бола ма? Болады, 60 минутқа дейін артық Инстаграмда видео ол міне. Қазір кішкене загрузка жүріп жатыр. Инстаграмда кәдімгі жұлдызбен жап жақын өмір сүруге болады. Ол не тамақ ішеді, қалай өмір сүреді, үйі қалай, не істейді, қандай өнер бар. Барлығы осы Инстаграм адамды бір-бірімен жақын қылдырады. Баяғыда жұлдыздарды бір-бірімен Қайрат Нұртас қалай өмір сүреді, концерті қашан болады, не істейді Қайрат Нұртас, барлығы осы Инстаграмда. Инстаграм адам бір-бірін бәрін жақын қылдырып тастаған, тоқтау, сіз уже біліп те керек емес, газет алып та керек емес, журнал әпше кәдімгі. Тіпті сіз жұлдыздың өмірін следить келесіз, сіз онымен бірге өмір сүріп жатқандай боласыз, қатты таң қалдырады. Инстаграмға сіз жазылуға міндеттісіздер.